Қайырлы таң, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Жамбыл облыстық балалар инфекциялық ауруханасының бас дәрігері жұмысынан босатылды. Осыған дейін тұрғындар тарапынан емдеу мекемесінің медициналық қызмет көрсету сапасының сын көтермейтіні жөнінде бірнеше арыз шағым түскен болатын. Жергілікті әкімдіктің табан асты тексеруіне дайын болмаған аурухана санитарлық талаптарға сай болмай шықты. Мәселен, кейбір палаталарда емделушілерден алынған сынамалар сол күйі ұмыт қалдырылған. Аурухананың жедел сатылары да жұмыс істемейді. Дәрі құтылары құжаттарға арналған сөре маңында шашылып жатыр. Ал тоңазытқыштардағы көкөністер мен тамақтардың жарамдылығы мерзіміне сай емес болып шықты. Жамбыл облыстық балалар жұқпалы ауруханасының санитарлық жағдайына байланысты және көрсетілген медициналық көмектің сапасына байланысты Тараз қаласының тұрғынынан бірнеше шағым түскен болатын. Осы шағымдарға байланысты мекемемен тексеру жұмыстары жүргізілді. Жұмыстар нәтижесінде шағымда көрсетілген фактілердің бәрі расталып шықты. Осыған байланысты бас дәрігер өз еркімен жұмысынан босатылды. Маңғыстау облысында әдеп кодексін бұзған мемлекеттік қызметшілер жауапкершілікке тартылды. Ақтауда өткен кеңес шешімімен Бейнеу ауданы әкімі аппаратының басшысына қатаң сөгіс жарияланып, әдеп жөндегі уәкілдікпен босатылды. Лауазымды тұлға әлеуметтік желі арқылы аудан тұрғынына дөрекі жауап қайтарған. Сондай-ақ орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясында басшылық қызметтегі 4 адам тәртіптік жазаға тартылды. Олар құжаты құқық қорғау органдарына ғана жарамды азаматты Түпқараған ауданына жетекші маман етіп тағайындаған. Енді 3 ай бойы заңсыз жұмыс істеген азаматтың жалақысы мемлекетке қайтарылатын болды. Мемлекеттік қызметке кір келтіретін деректер бойынша сол бұзушылықтар жасаған жандар қазір 6 ай бойынша ешқандай деректер келген жоқ. Былтырғы жылмен салыстырғанда бұл өте жақсы көрсеткіш. Ал әдеп ережелерін бұзу мәселелер бар. Мына Бейнеу ауданы әкім аппаратының басшысы, яғни мемлекеттік қызметші бола тұра, өзінің жақын адамына дөрекілік танытқан. Маңғыстау облысының орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі инспекциясының конкурстық комиссиясы қызметке, яғни әкімшілік қызметке қолында құқық қорғау органдарының тестілеуінен өткен сертификаты бар адамды қызметке қабылдаған. Бұл өрескел заңбұзушылық болып табылады. Басқару жүйесіне қосылмаған үйлер коммуналдық қызметтен айырылады. Ақтөбеде 20-ға жоқ көпқабатты баспана иесіз болып шыққан. Бірде бір коммуналдық мекеменің есебіне тіркелмеген үйлер негізінен өткен ғасырдың орта тұсында салынған отбасылық жатақханалар. Жергілікті билік тарапынан құрылған арнайы комиссия олардың жертөлелері суға толып, жылу жүйесі әбден ескіргендігін анықтады. Яғни жылу маусымына дайын емес, ал тұрғындар өз бетімен ортақ жүйелерді жөндеуден бас тартқан. Сондықтан бұл жағдайды ретке келтірудің жалғыз ғана жолы бар. Тиісті басқару жүйесін тіркеп, коммуналдық шаруашылығын талапқа сай етпесе, билік жылу мен газ жарықты сөндіруге тура келетін ескерткен. Қазіргі таңда 20-дан біреу қалып тұр. Соның өзінде де қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Алдағы уақытта осы үй немесе КСК-ға, немесе управляющий компанияға осы үй беріледі. Алматы маңы қобырсып жатыр. Қоқыс таситын компания өкілдері қалар кесіндегі Көксай ауылына қатқыл қалдықтарды төгіп бос жатқан алқапты бүлдіріп тастаған. Салдарынан 3 гектар аумақтан қазір аяқ алып жүру мүмкін емес. Осыны айтып, ауыл тұрғындары жергілікті әкімдік өкілдеріне талай рет шағымданған. Алайда округ басшылығы Бұқара базынасына құлақ аспады. Іс насырға шапқан соң аймақтағы прокурорлар тексеріске кіріскен. Қатқыл қалдық тауда үйілген бұл төңіректен тұрғындар тап осылай бет аузын тұмшалап өтеді. Қоқыстан тараған қолаң сайыс қолқаны қауып тынысты тарылтады. Мұндағы құрылыс материалдары да, кардон қағаздары мен пластмасса бұйымдары да табан астында тапталып жатыр. Қобырсыған қоқыстан аяқ алып жүру мүмкін емес мұнда. Жақын маңдағы зауыттардан артылған қалдықтардың барлығы осында жеткізіліп төгіледі. Бос жатқан алқапты пысықайлар осылайша қоқыс полигонына айналдырған. Қара жерді қобырсытқандардың көбі қаладан келеді. Олар телім қожайындарына ақша төлеп, Алматыдан тиеген қалдықтарын еш именбестен төге береді. Ал жүк иелеріне ескерту жасап жатқан ешкім жоқ. Осы жерге келдім, осы жерге төгуге бола ма дедім, болады, законно ма дедім, законно деді. 5 теңге менен алды. Ақсын төлеп төгіп отырсыз? Ақсын төлеп 5 теңгесін беріп төгіп отырмын.
Ауыл тұрғындарының айтуынша, мұндай бассыздық 10 жылдан бері жалғасып келеді. Жергілікті әкімдік Бұқара базынасына құлақ аспаған соң, тұрғындардың өзі кіре беріске шлагбаум орнатып маңдай шәлген. Алайда қоқыс төгушілер мұны да елемеген сынды. Шлагбаумды өз қаражатымызбенен ақша төлеп жасатып, әкеп күшін жұмсап орнаттық. Одан кейін кісі қойдық. Қарауыл қойдық. Қарауыл қойдық. Қарауыл қойдық. Ол қарауылға да өткен кеткеннің бәрі енді қорқыныш қоқан лоқы жасап баяғы төгеміз деп ақыр аяғында шлагбаумымызды міне сындырып, ақыры істерге амалымыз қалмады. Мына жер өте сасық, өте лас. Біз мына жерде жолдың бәрін КАМАЗ-дар келіп құрт тастады. Қыстың күні е жүре алмаймыз. Жаздың күні е нормаль ауамен дышать ете алмаймыз. Өртенгенде иісі өте бұрқырап біздің ауылға келеді. Балашаға шығамайды далаға. Ойнаймайды. Түтін әбден өлтірді бізді. Бұл бассыздықпен күресуге ауыл әкімдігі де дәрменсіз. Олар қоқыс төгушілерге бірнеше мәрте ескерту жасаумен ғана шектелдік дейді. Жұмыстарына салғырт қараған соң өздері де айыппұл арқалаған. Шара қазір уақытта қолданылмайды, жергілікті әкімшілік тарапынан. Экология бөлімінен оларға штраф салынған. Бізге де салынған, мысалы уақытысы несін анықтамағаны үшін. Сонда басқа бірқатар жұмыстар атқарылып жатыр. Әкімдіктен қайыр болмаған соң іске өңір прокуратурасы араласты. Олар Алматы облысында мұндай орындардың 100 шақтысы бар дейді. Қазір айыпты адамдар ұсталып, оларға қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Тексеру нәтижесінде жергілікті атқару органдарына және уәкілетті органдардың атына 16 прокурорлық ықпал ету актілері енгізілді. 100-ден астам лауазымды тұлғалар әртүрлі жауапкершілікке тартылды. Сонымен қатар 2 сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды. Қазір Алматы облысында заңды жұмыс істейтін 12 қоқыс полигоны бар. Өңір басшылығы қатқыл қалдық көлемі жыл сайын ұлғайып жатқан соң, оларды сұрыптап өңдейтін 16 кешен тұрғызуды жоспарлап отыр. Ал зауыттардың құрылысы келер жылы басталады. Дастан Селханұлы, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматы. Шығыс Қазақстан облысындағы бірқатар коммуналдық компаниялар тұтынушыларға 157 миллион теңге қайтаратын болды. Бұл тұрғындардың су мен жылуға төлеген қаражатын қайта есептеу нәтижесінде анықталды. Өткен қыста жергілікті жылыту орталығы халыққа алдын ала ұсынған тарифтен аз шығын жұмсаған. Өскемен мен Семей қалалары және Аягөз бен Күршім аудандары тұтынушыларының артық төлемдері қайта есептеліп, алдағы маусымдарда жылуды пайдаланған тариф көрсеткіштері есебінен қайтарылады. Егер үйде ортақ есептеу құралы болмаса, онда тұрғындар жалпыға ортақ бекітілген тариф көрсеткіші бойынша есеп айырысады. Ол маусымда берілген жылудың мөлшеріне байланысты төлем жасалады. Бұл әрине қыстағы ауа температурасына қатысты болады. Хабарымызды әлем жаңалықтарымен жалғастырсақ, Грекия астанасы Афинада толассыз жауған жауын соңы су тасқынына ұласты. Ауа райының қолайсыздығынан көліктер бір-бірімен соқтығысып су астында қалды. Рейтер ақпарат агенттігінің мәліметінше қаланың солтүстігінде орналасқан аудандардың барлығы қатты зардап шекті. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша, құқық қорғаушылар Кесифе және Ния Эритерия жолдарын жауып тастады. Апат болған жерлерде іздеу құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Айта кету керек, осыған дейін Грекияда орман өрті болып, 80-нен аса адам қаза тапты. ақш-тың Калифорния штатында орман отқа оранды. Тілсіз жау Лос-Анджелес қаласының шығысындағы Айдл Уайдл қаласын шарпыды. Апат салдарынан бірнеше тұрғын үйдің күлі көкке ұшып, 12 мыңнан аса тұрғын қауіпсіз аймаққа көшірілді. Әзірге қаза тапқандар мен жарақат алғандар туралы ақпарат жоқ. Жергілікті билік жалын 12 шаршы шақырым жерді шарпығаны жайлы хабарлады. Айта кету керек, аптап ыстық салдарынан Америка Құрама штаттарының 60-тан аса орманы өртеніп жатыр. Олардың көбі елдің батысындағы Аляска штатында. Facebook компаниясының акциялары 24%-ға құнсызданды. Акционерлер 150 миллиард доллар қаржы жоғалтқан. Бұл туралы әлеуметтік желінің 90-дық есебінен кейін белгілі болды. Сарапшылар мұндай өзгерісті күтпеген. Соңғы деректерге сәйкес, Facebook-те 2,123 миллиард қолданушы тіркелген. Бұл көрсеткіш мамандар болжағаннан 20 миллионға аз.
90 пайда 13,2 миллиард долларға жетті. Алайда бұл да сарапшылар күткен сомадан 100 миллионға кем. Мұндай нашар көрсеткішке компанияның бірнеше рет даудамайға үлігуі себеп. Жеке директордың қолды болуыда халықтың Facebook-ке деген сенімін жоғалтты. Осыдан кейін Facebook қауіпсіздік пен жеке мәліметтерді сақтауға қыруар қаражат бөлді. Әзірге мекеменің пайдасынан гөрі шығыны көбірек болып тұр. Еуразиялық экономикалық одақта 6 негізгі азық-түлік жиынтығының бағасы бойынша Қырғызстан, Қазақстаннан кейін 2-ші орынға жайғасты. Мұндай көрсеткішке жетуге ауыл шаруашылығы саласындағы жаңашылдықтар әсер еткен. Азық-түрік жиынтығына ең қажетті деген өнімдер кіреді. Ол сиыр, қой еті, сары май, нан, картоп, 1 литр сүт және 10 шақты жұмыртқадан тұрады. Ұлттық статистика комитетінің мәліметі бойынша Қазақстанда мұндай жиынтықтың ең арзаны 17 доллар 12 центті құрайды. Ал Қырғызстанда сәл қымбат 17 доллар 45 цент. Ресейде азық-түрік жинағы 22 доллар 87 центке бағаланады. Бұл ең қымбат көрсеткіш. На такие товары, как молочные изделия и свежие овощи и фрукты. Сүт өнімдері және жеміс-жидектер сынды товарлардың бағасы маусымға байланысты құбылып тұрады. Мысалы, бұл тұрғы жылдың қаңтар айында көкөністердің бағасы қымбаттады. Ал бұл жылы жағдай керісінше. Азық-түлік өнімдерінің өзге түрлері айтарлықтай арзандаған, оған бағаның маусымдық құбылуы әсер етпейді. Мәселен, ең арзан сары май барлық Евразиялық экономикалық одақ елдері бойынша Қырғызстанда. Бұған қарап, ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер Евразиялық нарықты меңгере бастағанын көруге болады. Өндірілетін өнім мен экспорт көлемі де артты. Я считаю, нужно сравнивать не цены, а доходы людей по отношению к ценам. Менің ойымша тауардың бағасына емес, адамдардың кірісіне қарау керек. Өнім арзан делік. Егер адам соның өзін сатып ала алмайтындай жағдайда болса ше, Қазақстан мен Ресейде өнімдердің бағасы қымбат. Есесіне оларды сатып алатын тұрғындардың табысы жоғары. Статистикалық деректерге сәйкес, соңғы 2 жылда Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне экспорт көлемі 1,5 есеге артты. Жергілікті тауарға деген сұраныс Қазақстан мен Ресей тарапынан болған. Мамандардың айтуынша, одаққа мүше елдер арасында осындай баға салыстыру үдерісін жиі жүргізіп тұру керек. Себебі тауардың бағасына барлық фактор әсер етеді. Әзірге баға тұрақты, әрі тұтынушылар үшін қолжетімді болып тұр. Жан Сұлу Дүйсенәлі, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек. Өзгеде ақпараттар жөнде солтүстік Қазақстан облысында бал аралары қырылып, кейбір омарташылар шығынға шаш етектен батып жатыр. Олар мұны түрлі зиянкестерге қарсы себілген химиялық заттан көріп отыр. Сондықтан алдағы уақытта бал шаруашылығына арнайы алқа бөлінсе дейді мамандар. Тақырыпты омарташылармен кездесіп қайтқан әріптесім Самат Қайырденұлы жалғастырады. Срезаю забрус сырамак, чтобы откачивать мед. Петропавл қаласының тұрғыны Геннадий Морев уақытының басын бөлігін орманда өткізеді. Ары өсіріп, балай русымен 20 жылдан астам уақыт айналысады. Өңір тұрғындарын сапалы табиғи өніммен қамтамасыз ету үшін шаруашылықта құрған. Алайда ауа райының қолайсыздығы бұл іске қол байлау болуда. В этом году начало сезона неважное. Биылғы маусым біз үшін қиын болып тұр. Өйткені көктем салқын, ал жаз тым кеш келді. Салдарынан алғашқы өнімді енді ғана алып жатырмыз. Бұрындары бұл кездері өнімді саудалайтын едік. Омарташыларға жергілікті шаруа қожалықтары да айтарлықтай қиындық туғызып отыр. Алқаптарды түрлі зиянкестерден қорғау үшін себілетін химиялық заттан бал аралары қырылуда. Және бұл жағдай жылда қайталанады дейді олар. Все жалуются. Уақыт өткен сайын шағымданушылардың саны артуда. Улы дәріге аралар қырылып жатыр. Оның үстіне бір орыннан екіншіге көшіп жүру ыңғайсыздық туғызады. Сондықтан болашақта осы шаруашылықты дамыту үшін біздерге арнайы жер бөлінсе дейміз. Үстіміздегі жылы оңтүстіктен солтүстікке 5000-нан астам араның ұясы әкелінді. Бұл шамамен 300 миллион ара. Ал олардан алынған балды енді мамандар шетел нарығына шығармақ ниетте. Бүгінгі күні өңірде 2000-нан астам омарташы бар. Өткен жылы олар 300 тонна бал жинаған екен. Биылғы көрсеткіш оны 3 есеге дейін арттыру. Сондай-ақ бал өнімдерін аспан асты елімен Біріккен Араб Әмірліктеріне экспорттау көзделіп отыр. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Дмитрий Рура, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24.
Ақтөбеге келген инвесторларға облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті қолдау көрсетеді. Кәсіпкерлік палатасы және жергілікті билік өкілдерінің қатысуымен үш шақты келісімге қол қойылды. Сонымен қатар шетелдік инвесторларға кез келген уақытта қажетті ақыл кеңес беретін арнайы бөлмеде ашылды. Жоба мақсаты аймақты қолайлы инвестициялық ахуал қалыптастыру және шенеуніктер тарапынан орынсыз кедергінің болмауын қадағалау. Айта кету керек, бүгінде Ақтөбе облысында 20-ға жуық шетелдік бизнес өкілдері еңбек етеді. Жобалардың жалпы құны 195 миллиард ақш долларын құрайды. Ақтөбеде имзаладыңыз жаңа анлашмайлы. Бүгінгі меморандум біздің құқықтарымыздың жан-жақты қорғалғандығын тағы бір мәрте дәлелдейді. Яғни Ақтөбеде емін-еркін бизнес жүргізуге жағдай бар. Біз осыдан 2 жыл бұрын жобамызды бастап, жергілікті нарыққа инвестиция қосқан едік. Енді басқа да жобаларды қарастыруды ойлап отырмыз. Ақтауда қолға алынған жартасты соқпақ жобасы биыл аяқталады. Қазір бор мүйісіндегі жарқабақ үңгірлер абаттандырылып, туристік орындарға айналып келеді. Теңізге кірген жерге жаяу жүргінші жолдары салынып, шамдар орнатылуда. Ұзындығы 3 шақырымнан асатын жағажайды көркейту келесі жылда жалғасады. Қала әкімдігі 4 шағын аудан мен Сарбас жағажайында жекеменшікке өткен жер телімдерін қайтаруға басты назар аударып отыр. Ақтаудың төменгі бөлігімен қосылатын теңіз жағалауын жергілікті халық Сарбаз жағажай деп атайды. Қала әкімдігі бұл жерлерде абаттандыру жұмыстарын жүргізуге дайын. Алайда алдымен жекеге өтіп кеткен жер телімдерінің мәселесі шешілуі керек. Қазіргі таңда Ақтау қаласы бойынша теңіз жағалауындағы жерлердің барлығына 2017 жылы ескертулер берілді. Яғни бір жылдың ішінде алынған жерлер игерілмесе, ол сот арқылы мәжбүрлеп, яғни қайтарылатын болады. Біздер сотқа береміз, соттан, яғни жеңілгеннен кейін сот орындаушылары, яғни аукционға шығарады. Аукцион үш кезек, егер де аукцион өтпеген жағдайда, бұл мемлекетке, яғни қайтарылады. Бор мүйісінде тұрған 10 коттедж теңізде демалушылар өміріне қатер төндіріп тұр. Иелері 10 соттан артық жерге шарбақ орнатып, үй айналасын қоршап алған. Нәтижесінде адамдар Каспийге жартасты жағалаудағы тар жермен жүріп жетуге мәжбүр. Былтыр коттедж қожайындарына бірнеше рет жазбаша түрде ескертпе берілген. Шыққан нәтиже болмаған соң әкімдік сотқа жүгінді. Нәтижесінде қазіргі таңда 4 учаске, өздігімен қалпына келтірді. Бір учаске бойынша әлі сот процестері жүруде, қалған 5 учаске бойынша соттың шешімі шықты. Енді мына соттың атқару парағы жасақталуда. Соттың атқару парағы шыққаннан кейін сот орындаушылар тарапынан мәжбүрлі түрде қалпына келтірілетін болады. Теңіз жағалауын көркейту жұмыстарына кедергі келтіруі мүмкін кешендер қатарында шипажай мен яхта клуб бар. Соңғысы өңірде балама жоқ нысан. Иесі рұқсат қағаздарын бірнеше жыл бұрын алған. 30 жылда өз қаржысына клуб айналасын қоршап, пирс орнатты. Аймақтағы бірегей яхта клуб әйгілі мыс мүсінде орналасқан. Өңірге келетін саяхаттаушылар қаланың басты көрнекті орындарының бірі ретінде бізге келеді. Осы тұрғыдан клубты басқа жерге көшіру туралы жоспарымыз жоқ. Қала шетінде жаңа демалыс аймағын қашан орнайтыны белгісіз. Қазір негізгі құрылыс жұмыстары жартасты соқпақ жобасына бағытталған. Демек, аймақ тұрғындары қала жағажайының жаңартылған тұжырымдамасымен келер жылы таныса алады. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Мирас Нарымбет, Ақтау, Хабар 24. Астана опера театрының сахнасында елімізде алғаш рет «Гала де Пари» кеші өтеді. Мерекелік бағдарламаға Париж ұлттық опера театрының солистері мен бишілері қатысады. Кештің алдында әртістер соңғы әзірлік жұмыстарын жүргізіп жатыр. Айта кетейік, бұл шара Астана қаласының 20, ал Париж ұлттық опера театрының 350 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылып отыр. Қойылымның көркемдік жетекшісі заманауи классикалық хореографияның жарық жұлдызы Себастьян Берта. Сондай-ақ кеште Летиция Пюжоль, Сейн Пак сияқты сахна шеберлері өз өнерін паш етеді. Бізге де алыс емес деуге болады. Француз операсы не десеңіз, кезінде сол сахнада Майра Мұхамедқызы өз өнерін көрсеткен, сахнаға Доминго мен Френи деген ұлы әншілермен шығып, сол театрда кезінде Мариинский театрда солист болып жүргенде Алтынай Абдухимова бүгін мынау балет тобының көркем жетекшісі, Ақкөлде шыққан, Байдеркаға шыққан, хореография Нуриевтің спектакльдерінде шыққан. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. 11:00-де қайта жүздескенше.